Қарағайлы шағын ауданындағы жаңа салынған 82, 83, 84 үйлерінің тұрғындары мәселелерін айтып арнамызға хабарласты. Екі ай бұрын олар ипотекалық бағдарлама бойынша тұрғын үйге қол жеткізіп, баспаналарына қоныстанған болатын. Алайда әлі күнге дейін олардың үйлеріне су мен жарық жоқ. Өз кезегінде құрылыс компаниясының өкілдері қазіргі уақытта үйдің су құбырына қосылғанын, ал электр энергиясын беру үшін пәтер иелері тиісті келісім шарттарға қол қоюы қажет екенін айтуда. Арнамыздың түсірілім тобы мәселенің мән-жайын анықтап көрді. Екі ай бұрын мұна тұрғындар ипотекалық бағдарлама бойынша баспаналған, аңсаған пәтерінен кілтін алып, жаңа үйге қоныстанған олардың қуанышы көпке созылмады. Өйткені үйлер әлі инженерлік желілерге қосылмаған. Бұл үйлерден пәтер алғандардың көпшілігі сумен жарық жақын арада тартылады деген үмітпен жалға алған үйлерінен де бас тартқан. Олар екі ай ішінде ипотекалық несиесін үздіксіз төлеп келеді. Половина уже 50% семьялар кіріп алды, потому что они живут на квартирах, квартирадан босат деп атыр. Они здесь живут, за квартиру некоторые платят, еще ипотеку платят. Ипотека бір емес, уже екінші ай кетті. Төлеп атырмыз, но ни воды, ни света нету. Главный свет пен су қосып берсе, біз тұра берешек болды. Тұр жатырмыз осы үйде, уже бір талай болды тұр жатқанымызға. Не су жоқ, не свет жоқ, өздеріңіз білесіздер ғой. Далаға шығу керек, жуыну керек дегендей. Енді қиыншылық болып жатыр бізде. Осыған бір көмек қолын созып берсе бізге деп тұрмыз. Осы халықтың бәрі сол су үшін келіп жиналып, күнде осы жиналамыз осы жерге. Бағдарлама операторы банктен келісім шарт алғаннан кейін тұрғындар электр қуаты мен суға қатысты қиындықтар уақытша деп үміттенген. Тұрғындар жағдайда өздері реттемекші болғанымен еш нәтиже шықпаған. Жауапты органдар, оның ішінде ипотекалық төлемдерді қабылдап отырған банк операторы бір-біріне сілтегеннен басқа нақты әрекет етпей отыр дейді тұрғындар. ЖКХ отдел строительства барсақ, олар акиматқа жібереді. Акиматқа барсақ, жоқ, ол бізге қатысы жоқ деп қайтадан ЖКХ-ға жібереді. Одан ЖКХ айтады, бұл недоработка застройщика дейді. Сонда біз бұл жерде кімге сенуіміз керек? Күрделі жағдайға тап болғандардың пәтерлерін аралаған арнамыздың түсірілім тобы пәтерлерде су мен жарықтың жоқтығына көз жеткізді. Құрылыс компаниясының өкілі қазіргі уақытта бұл үйлер су құбыры желісіне қосылып жатқандығын айтады. Мердігерлік бригадаларға қолжетімді пәтерлерге су жіберілген. Электр қуатына қатысты директордың өндіріс жөніндегі орынбасары барлық қажетті сымдар мен жабдықтар толық орнатылғанын айтты. Бірақ үйлердің өздері желіге әлі қосылмаған. Подрядчиком электр энергиясының негізгі инженерлік желілерінің мердігері біз емеспіз. Әкімдік қазір электрмен қамтамасыз ету мәселесін шешіп жатыр. Яғни ВКРЭКпен келісім бойынша электр қуаты беріледі. Бұдан кейін тұрғындар осы мекемемен келісім шарт жасасуы керек. Яғни әр қайсысы жеке-жеке. Соңғы ақпаратқа сәйкес үйлердің бір бөлігі қазірдің өзінде сумен жабдықтау және кәріз жүйесіне қосылған. Қазіргі уақытта электр энергиясын мүмкіндігінше ертерек қосу мәселесі қарастырылуда. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Талшын Шәкіртхан, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.